Қойнауы қар тарихтың қатпарындай, тоғыз жолдың торабындағы көне Тараз шаһарында қымбат көрермен өмірлік миссиясын дәрігерліктен тапқан, халыққа қызметті мінезбен деп ұққан кезекті кейіпкерімізбен танысуға арнайы келдік. Жүріңізде. Таразға табанымыз тигені сол еді. Аңыз адам, нағыз адам бүгінгі кейіпкерімізді білмейтін жан кемде кем екенін бірден аңғардық. Кейіпкермен жолықпаққа облыстық қан орталығына келдік. Ішке енгенімізде бірден таңдай қақтық. Тұтас ұжым жұмысты бастамас бұрын күнделікті әдетінше таңғы жаттығуға кірісіп кетті. Бұл Ғұлам Мұхтарұлының негізгі талаптарының бірі екенін кейін білдік. Бір, екі, үш, төрт. Тұңғырыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, жеті жыл болыпты. Көзді ашып жұмғанша, дәл осы қан орталығына келіп, енді басқарып отырсыз ғой, білдей бір жұмды. Ең алғашында келгенде қандай күйде болдыңыз? Жаңаша бір бағыт. Мен өзі бұның алдында, жақын жерде орналасқан ауруханада бас дәрігер орынбасары болдым. Енді біз емдеу ісімен айналыстым. Және мен экономика жағынан орынбасар болдым. Бер жақ кегенде бұл мүлден бір өзгеше бір ұжым, өзгеше мекеме. Неге десеңіз, бұл қан орталықтары, бұл производственный объекттер, бұл емдемейді, қан компоненті дайындайды. Сол үшін түсіну керек еді, процестер қалай істейді екенді. Бұл жерде ең қымбатты да керек адам бұл жерде донор. Мен енді бүгін сіздерге бір миссиямен келдім. Әрине, сізбен танысу үшін, иә, жаңағы. Десе де енді қызметтегі орын бөлек, енді естідік, жаңағы мәртебелі орныңыз бар. Өзі Тараз жұртшылығы өзіңізді жақсы біледі. Десе де менің миссиям жаңағы донор боп, мен де бір септігін тигізсем екен деп. Енді мына, иә, кіре берсе бірден қыздар күтіп алады. Сәлеметсіздер ме? Донор болам деп қан тапсырып біреуге көмектесем, сізге алғысымыз шексіз. Бұл сауапты нәрсе деп ойлаймын. Мүмкін біреуге көмек тиіп қалар. Көрегенді. Иә. Балалар бізге сурет салады. Бұл насихаттау жұмыс қой бізде. Иә. Көргенде бір қалт етіп, а, осылай екен ғой деп, иә, қаперге бір ой түйсін деп деген ниетпен шығар. Жаңағы сөл төнісі деп жатырсыз. Ол келушілерді қолдана алады. Бұл арнайы донорларға, донорлар. А, донорларға ма? Қазір сіз қан тапсырасыз. Иә. Сол зерттеу аралығы 15-20 уақыт бар. Сол кезде олар енді бос отырмай, бар жерде вай-фай бар, кітап бар, біреу теннис ойнайм десе, ана жақта массажер бар, сол уақытты өткізу. Бір жақтан бұл пайдалы ғой денсаулыққа. Біздің басқа бір осындай бір миссиямыз айтуға болады. Денсаулық оларды оздоровление ғой. Иә. Бұл идея, бұл көріп тұрсыздар, қол, бұл адам өмірі ғой, былай қарасаңыз. Біздің қан келіп тапсырған донорларымыз келіп осы түймені өз қолымен әрбір бір донор бір түймен тегіп, осында бір өзімізге керемет нәрсе болды. Біз донорларымызға рахмет. Иә, тұтас бір картина шығу үшін әрбір донор маңызды. Сол идеологиясы ерекше болып тұр. Бұл идея жаңа айтып отырсыз. Бұны шетелден. Шетелден алып келген. Әдемі, күшті, шығармашылық бар мінекей қан орталығында. Бұл кабинет первичного приема. Енді біздің дәрігеріміз, бөлім меңгерушісі Руслан Жәнібекович. Бұл жерде сізді давление сөлшеп, біздің өздеріміз шектеуіміз бар. Сол сіздер донор болуға сәйкесіз ба, сәйкес емес пе, өлшем, рост бәрін көреді. Сосын анамыз
сурет, сузун айтап, болама, болмайма дейт. Ал анықтай ғында. Қан тапсыру пайдалы. Статистика бойынша, әлемдегі статистика бар бізде. Қан тапсырып атқан адам 5 жыл артық өмір сүреді. Қосымша бір күн демалыс заң бойынша. Донор болған адам, сізде тапсырасыз, біз сізге қағазды береміз. Ертен жұмыс берушіге жазасыз. Маған отпускіге бір күні қосымша беріңіз. Мен донор болдым. Қан орталығы еліміздегі стратегиялық нысандардың бірі. Неге десеңіздер, күнде еліміздің кез келген түкпірінде ондаған жанның өміріне қауіп төніп түрлі топтағы қан шұғыл қажет болып жатыр. Сондай шақта әр секунд маңызды. Әлбетте, қан орталығының жұмысы айрықша. Кәсіби талапшыл ақылды басшы қандай болу керек деп сұрасаңыз, мен ойланбастан біздің кейіпкеріміз Ғұлан Мұхтарұлы сияқты болу керек деп айтар едім. Себебі дәл қазір мәселен түсірілім жүріп жатырау деп жұмысын бөгеп жатқан жоқ. Мен өзім да қасындағы әріптестеріме, достарыма айтам. Елді, осы мемлекетіңді, жеріңді сүйем десең, жақсы жұмыс істе. Жақсылап адал жұмыс істе. Сен осы жұмысқа келдің бе? Жақсы істеп, сол сенің орысша айтқанда вкладың мемлекетіңе, мемлекет дамуына. Сен жақсы жұмыс істе, жақсы көрсеткіш болса, біреу, екі, үші, он, жүз, мың адам жақсы жұмыс істесе, біз дамимыз. Сонда бәрі жақсы тұрады. Сонда біз бақытты боламыз. Осы баладан бір жақсы азамат, жақсы дәрігер шығат деп үміттеніп едік. Мінекі өмірдің дағдырменен қазір сондай дәрежеге жеткеніне күмән болып отырмыз. Ғұлан Мұхтарұлы енді шетелде көп оқыған кісі. Америкада да оқып келді, Ресей мемлекетінде де оқып келген кісі. Сол жақтағы бір новшествоны алып келіп, осы жаққа енгізу ол кісінің бірінші цель номер один дейді ғой, цель номер один болып тұрады. Ғұлан Мұхтарұлы осы қан орталығының басшысы ретінде, жалпы адам ретінде өте мықты, өте білімді, өте жоғары кәсіби маман деп айтсақ, атап айтқанымыз болмайды, өйткені ол кісілер сол заманның адамдары басқаша тәрбие көрген, басқаша білім алған, білімдері өте жоғары. Қатал ма? Жоқ. Барынша еркіндік беріп жатыр. Барынша еркіндік. Жастар жаңағы орысша айтқанда имеет право голоса. Әрдайым бізбен ақылдасып, барлық мәселелерді бізбен шешіп, ортаға ой салып, бізбен ақылдасып отырып, шешімдерді қабылдайды. Ұжымда байқағанымыз жастармен қатар оларға бас болар, тіс қаққан өмір көрген тәжірибелі сақа мамандарды көп. Солардың бірі Алма ханым. Алма ханым, дәл осы ұжымда 6 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді екенсіз. Иық тіресіп деген сияқты. Басшылықпен біз енді былай енді көріп, жаңағыдай жұмысына өте тиянақты жан екенін көрдік. Өзіңізше ең алғашқы таныстық қалай болып еді? Мен Ғұлан Мұхтаровичті бұрыннан білгем. Мемлекеттік еңбек инспекцияда жұмыс істегенде біз осы кісімен таныстық. 2018 жылдан бастап мен пенсияға шыққаннан кейін Ғұлан Мұхтарович осы жерге мені бір жылға жұмысқа көмектесіңіз, мынау персонал басқару қызметін ашайық, документтерді бәрін соны реттеп берсеңіз маған деп шақырды. Сонда бір жыл деп айтып? Бір жыл деп айтып, мен уже 7-ші жыл осы жерде персонал басқару қызметінің бастығы болып жұмыс істеймін.
бұл кісі любой сұрақтарды, қандай сұрақтар болса да көмектесіп шешіп беретін адам. Осы коллективке, осы біздің қызметкерімізге біз жақсы еңбек жағдайларды жасаймыз. Атап өткенде біз мықты командамыз. Белгілі дәрігердің Тараздағы белсенділігіне тәнті болудан жалықпайсың. Әлбетте, бір ұжымды ғана ұршықтай иіріп ұстап отырса, ешкім ештеңе деместеді. Бірақ бұл Ғұлам Мұхтарұлының азаматтық болмысына қайшы. Ол кісі өңірдің саяси өмірінде де белсенді. Алғашқы қалалық депутаттағы жас депутаттардың біреуі осы Ғұлам Мұхтарұлы болған. Кейін ол екінші созывқа шақырылымға депутат болды. Жастардың проблемасы сол жерде жүріп, жастардың гендерлік саясат, жастар саясаты, әлеуметтік мәселелер комиссиясының төрағасының орынбасары болып, ол деген сөз біраз мәселелерді көтереді деген сөз ғой депутаттар. Екі созыв сондай депутат болды. Кейіннен кейін облыстық депутатқа да түсетін болды. Мінекей, ол ешқашан да өзінің дәрігерлік жұмысын бірақ тастаған емес. Ол өте бір қарапайым. Өз ісінің кәсіби шебері бола тұра, осыншама бір депутаттыққа дейін өсіп отырып, ол қарапайым қасиетінде қалды. Өте қарапайым, ізденімпаз, жұртпен кездесіп, проблемаларды аша жүріп, айта жүріп, ол өзінің бір қарапайымдығын ешқашан жоғалтқан емес. Алдына келген адам ешқашан қайтармайды. Сонымен достық үй. Иә, достық үйдеміз. Тараз өңіріндегі ең бір жанға жылулық сыйлайтын мекен. Дәл қазіргі өңірдегі ситуация қандай? Жамбыл облысында 120-дан астам өзге ұлт өкілдері тұрады, тату тұрады. Қазір бізде негізі жақсы, біз енді бәріміз бір-бірімізбен ұлтқа қарамай, бәрі жекжат, дос, құда, құдағи дегенде бізде араласып кеткен. Біз сонымен баймыз. Иә. Негізі әрбір өңір өзіне кішкене тартады ғой. Біз енді киелі жер деп жаңа Қостанайды алатын болсақ, Шымкент, Шымқала деп айтатын болсақ, бірақ Тараз шынымен ерекше, себебі біз енді былай жұмыс барысымен, сапарлармен жүріп өттік. Ана жерінде жаңа қырғыз ауылы бар, мына жерінде Дугановка деген жер деген сияқты өзінің бір ерекше түсі бар. Бірақ сіздің дәл осы достық үйіндегі жалпы ассамблея барысындағы тағы да қоғамдық жұмыстарыңыз баршылық. Қалай үлгеріп жатырсыз? Мен өзі өткен жылы қоғамдық орынбасар, төраған орынбасар болып сайланған бір жылы. Осыған қарай біраз жұмыстар атқарып жатырмыз. Енді ең маңызды мәселе бұл жастарды тәрбиелеу. Жастарды түзу, дұрыс жолға қойып, осындай бір мейірімділікпен тәрбиелеп, жастарға үгіт насихат айтып, қандай мемлекет бізде, қай жаққа бара жатырмыз біз. Осы басқа ұлт өкілдері, қазақтар, өзбектер, түріктер, бәрі бірінен тату түрсе, осы жастар солардың қолында. Ғұлам Мұхтарович, нағыз сенді өз отанының, Қазақстанның, елдің патриоты деп айтсам, мартық болмайды. Қазақша өте таза сөйлейді. Үйіне анасын құттықтап біз бір мерекемен барғанымызда парақшалар іліп қойыпты. Бұл үйде тек қана қазақша сөйлесеміз деп. Мен өзім ұялдым, кішкентай балалары барлығы қазақша сөйлеп жүр. Біз үйде қалай менің кішкентай немеремнің тілі орысша шыққанын білмей қалып, келе салып бізде сол қателігімізді жөндеп жазып қойдық қабырғаға қазақша сөйлесеміз деп. Осындай азаматтар біздің қоғамымызда көп болса, біздің жаңа Қазақстанда жаңа мінекей патриоттар осы Ғұлам Мұхтарұлы сияқты, мен ойлаймын, ертерек барлық қоғам да жақсы болады, жаңарады, экономикамыз да өседі, мәдениетіміз де гүлдейді деп ойлаймын. Ғұлам Мұхтарұлы сияқты азаматтар биыл енді қоғамдық орынбасар ғой ол кісі. Енді осы обычно қоғамдық орынбасар бір жылға сайланады да, біз өзіміз сұрайын деп отырмыз. Неге бір жылға? Бұл азаматтар екі жылға, үш жылға сайланса, ары қарай нәтиже болар еді. Бұл кісі бір екі-үш үлкен жоба бастады. Сонда екі үш үлкен жобаны өзінің ұсыныс беріп отыр да, сол ұсыныс жобалармен бізде жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл кісілердің барлығында біздің ортақ отанымыз Қазақстан деген шынымен ниетімен айтады. Ол адамның бәрі бірдей емес қой, бесте ұсақ бірдей емес, но бірақ та көпшілігінің айтатын, біз осы жерде туғанбыз, біздің отанымыз Қазақстан, біз осы бейбітшілікке, келісімге жұмыс істеуіміз керек.
Қазақ пен өзбек ұлттары бір-біріне өте жақын. Мен үйдегі жұбайым қазақ. Бізде ешқандай айырмашылық, біз уже 18 жыл бірге өмір сүрватырмыз, Құдайға шүкір. Бір оны басқа ұлттар қандай, ешқандай бізде ондай бөлінбей жүрміз, иә, бөлінбейміз де. Неге десеңіз, балашағамыз бар. Осы балашаға бәрін түсіну керек. Олар екі культураны алып, сонымен бай болып отыр ғой, бай қарасаңыз. Сол үшін мен ойлаймын, енді айырмашылықты ажырасатын адам істейді. Жақындайым, бір-бірімізге жақындатам десе, ол наоборот жақсы, қандай жақсы бір-біріне ұқсайтын бір традициялар бар, иә. Соны ойлаймын. Кейіпкеріміз сөз арасында қазақ халқының күйеу баласымын деп қалжыңдап қояды. Сөзінің жаны бар. Ғұлам Мұхтарұлының жары қазақ қызы. Олардың табысуының өзі бөлек әңгіме. Ғұлам Мұхтарыч енді интернатураны бітіріп, жас маман болып, біздің қалалық ауруханада хирург болып жұмыс істеп жүрген кезі болған. Мен сіңлім сол кісіге приемға түсті. Приемға түскен соң ол кісі түгел обследование жасап, енді сосын мен әкемен бірге қасында жүрдім, сіңлімнің қасында жүрдім. Сол кезде Ғұлам Мұхтарычпен танысып, сөйлесіп жүрдік арасында. Әкем мандай адамды бір көргеннен танитын да сразу қасиеттерін бүйтсе көрген. Айтты, қызым мынау жігітке көз қаран салып қой, жақсы жігіт екен. Өзі жақсы маман, адамгершілігі мол екен, көзін сал деді. Бірақ енді біз жаспыз ғой, ол сөзге мән берген жоқпыз. Бірақ бір жылдан кейін біз, мен ол кезде банкта істейтінмін. Банкта ол кісі маған консультацияға келді. Сол кезде кішене жақынырақ танысып, біріншін есиесін неден алған. Сол кезде кішкене танысып, содан кейін араласып кеттік. Мен бірақ білмеймін, ол кім екен, бір айдың көлемінде маған гүл сыйлап жүрді. Содан соң звандап айтты, мен сізге саған гүл жіберіп жүрген адаммын деп. Бүгінде тату тәтті мерейлі отбасының екі перзенті қос қыздары бар. Менімше ең қиын нәрсе ол бала тәрбиелеу. Ең қиын нәрсе, бірақ жақсы тәрбиелесең, өмір бақи қуанып жүресің. Сол мен түсінгенім осы өмірде ең қиын нәрсе баланы тәрбиелеу. Мысалы, бізде осындай бір дәстүр бар. Біз айына бір рет кітапханаға барып, жаңа кітап аламыз да, соны оқимыз. Мен, сіңілім, және әкем, және соны содан кейін талқылаймыз. Қандай ойларға алып келді, нені үйрендік, және әкеммен бірге өте көп олармен бөліседі. Негізі біздің отбасында екі қыз болғандықтан маған ата-анам айтады: әлемде сен жете алмайтын ешқандай биік шын жоқ, және өзіңді мен қызбын деген нәрсеге қарама, егер сенде мақсат болса, егер сенде бір ішіндегі бір ой болса, соған жет, және соны әлемге алып кел, дейді. Адам еңбегімен сыйлы. Дәрігерлік Ғұлам Мұхтарұлына әкеден дарыған. Марқұм әкесі бес перзентінің барлығына да денсаулық сақтау саласында қызмет еткенін қалаған екен. Бүгінгі әке арманын орындап, азаматтықтың биігіне қонған оның асқар тауы еске түскенде көз жасын ірке алмайды. Әке марқұм бір сөздерін айтар еді: жақсы жұмыс істесең, или жаман жұмыс істесең, халық өз бағасын береді. Жақсы жұмыс істесең, адал жұмыс істесең, халық жақсы балаға береді. Жаман жұмыс істесең, халық айтады, түкке тұрмайды. Сол үшін сіздер халыққа қызмет етіңдер. Бізді кішкене ұятқа қалдырмаңдар деп айтушы еді. Әкемнің жұмысын көріп, әкем халықты сыйлағанын көріп, күні түні үйге көп адам келіп, емделіп кететін еді. Біз жас кезімізден, ол балабақша кезінде барып қызығар едік әкем кабинетіне барып, ана жерде инструмент болар еді, ана бейін перевязка жасар еді. Үйге келіп бұл кезде енді кішігірім үйде бір кабинет болушы еді ата әкемде. Соған халық келіп ем алып кетер еді. Біз сонда енді әкемізге қарап армандар едік, бізде дәрігер болайық деп. Әкемнің арманы бес, енді біз өзіміз жанұямызда бес баламыз, екі қыз, үш бала. Соны
осы 5 балада дәрігер болсын деп әкем армандаған. Әкем айтушы еді, мен еңбек кітапшамда бір запись деген еді. 45 жыл жұмыс істеді хирург болып. Сондай тарих, сондай. Мама педуниверситетте математика, физикадан старший преподаватель болған. Алғашқы сол кафедрада қазақ тілінде сабақ беретін мен мамам едім кезінде. Сол олда 40 жыл астам осы кафедрада бірнеше шәкірттерді тәрбиелеп жұмыс істеді. Енді біз сол дәрігермен мұғалім семьясында туылып өстік. Он очень всегда чутко. Ол адами қасиеттерді қарым-қатынаста жүрегіне ерекше қабылдайтын. Ол қасиет бала кезінен қалыптасты. Кішкентай кезінен бастап әділетсіздікті ұнатпайды. Қиындыққа тап болған достарына, таныстарына көмек қолын созға асық жандардың бірі. Бір мектепте оқығандықтан сыныбын жақсы білдім. Сол кезде ханымның бойында көшбасшылық қасиетті байқап едім. Сыныптастарын бір іске жұмылдырып, ұйымдастырушылық қабілеті тәнті ететін. Кейіпкеріміз қызметінен, қоғамдық жұмыстардан қолы қалт етсе, кітапқа жармасады. Ол әдет сонау балалық шақтан сүйекке сіңген. Кітап оқиым. Күніге жарты сағат, бір сағат кітап оқуға тырысам. Және мен қасымда істеп атқан мен әріптестеріме кітап оқуыны үйретем. Или талап етем. Көршілерім көреді, күлет айтады. Гулам говорит: мы на вас всегда смотрели, говорит, с братом, сендер мал бақасындар. Сонда мал баққанда кітап көтеріп жүресіндер, дейді. Сол кітап көтерген арқасында кішкене білімді болдық. Кішкене кезімізде кітап көтеріп жүрейік, андай рюкзак, андай бір не, сетка ма, бірнеңкеге ұстап жүрейік. Сонда басқа балдар, көршілер, бірге жүрген сол жерде балдар күлер еді, мыналар неге көтеріп жүр деп. Не көтеріп жүрміз, осында кітап оқуға тұр, не ғып атыр дегенге, олар мән бермейді, түсін береді де ол кезде. Бұл кітап оқыр жүрейді, сонда қызық әріпті, сонда мәселе. Қазірім өзіді тастамай, сонда арғарай дам не ғып атыр. Өзім қыздарына көрсетіп атыр осында. Менің мұны балам бар, соң бәрігі соны насихаттап айтып, сонда кітап, оны сотқаны ойнамаңдар, телевизор көрмеңдер, оның көрі бір болса да кітап оқыңдар деп. Ол негізі бізді нағаш атамыз, сонда кітап оқуға жақын еді. Оның библиотекасында арабша ескі кітаптар бар еді кезінде. Есімде бар, мен кішкентай баламыз ол кезде. Бірақ та соны кіргенде, ішінде ана стенкін жерден ол неге дейін потолок кітап болар еді. Онда кітаптар әр библиотекада жоқ ондай кітап. Қазір енді ол кісі жоқ, марқұм. Бірақ та сол есті қалған нәрсе. Ғұлам Мұхтарұлы, ұлтқа қызмет ең әуелі тілге құрметтен басталады деп ұққан жан. Оны маңайындағылардан қатты талап етеді. Ассамблеяда бәр жерде айтам, баланы жас кезінен балабақшаны тәрбиелеу керек. Оны біз қазір орыс тіліне берсек, ертең біздің баламыз өскенде айтпай ма, ата-ана мен не қазақ тілі мектебіне берген жоқсыңдар деп. Біз сонда қандай жауап береміз? Ол біздің міндетіміз деп ойлаймын. Үлкен қызым, Құдайға шүкір, қазақ тілінде тақпақ жазады. Кезінде біздің облыстық газетінің тұсаукесері өтті. Орыс тілінде жазады, қазақ тілінде жазады. Сосын мен Назарбаев мектебіне түсем деді. Мен айтам, қиынырақ, енді конкурс үлкен деді. Сонда қазақ группасына 1200 адам түскенде 25-ші орын алды. Түсіп кетті, оқып жатыр қазір. Мен ойлаймын, мен бәріге айтам, сендер балашағыңды ойласаңдар, балабақшадан бастап қазақ тіліне группаларына беріңдер деп. Сонда ертең сендер көресіңдер, балаларың қандай өседі. Көп уақыт жастарға бөлем, неге десеңіз, олармен сөйлесу керек, тәрбиелеу керек. Болашақ жастардікі. Қандай болады? Жақсы ма, жаман? Біздің бұл міндетіміз соны жақсылап тәрбиелеу.
Мінекей, Қазақстанымыздың келешегі үшін тынбай еңбек етіп жүрген Ғұлам Мұхтарұлының өмірлік айшығы дәл осындай. Отан деп аталатын қастерлі түсініктің негізінде осындай азаматтардың үлгі тұтарлық ғұмыры жатқанын қаперден шығармайық. Ал Тараз өзімізді нұрмен шығарып салып жатыр. Біз қымбат көрермен кезекті шаһарға аттан қалып жатырмыз. Келесі кейіпкеріміздің шаңырағында қайта жолыққанша.